إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، барлык әлемдерне юктан бар кылып, жерлерди, күкләрди яратып, һәм шушы игесиге хисап булмаган җир күк арасындагы күп санлы җанияларны мәхлуклыкларга һәр даим шул септәмизләргә дә һәр даим ризык биреп тәрбия кылышы. Малики яумиддин, хәзер хөкүмиясе, кыямат көне хак падишаһысы безгә дөрес иттереп яшәү өчен, адашып, саташып, җәһәннәмгә утын булып кайтмас өчен, изге Коръән Кәримне белә китеп йөрүче Аллаһ хак субхана тәгалә барча мактаулар, хәмд саналар, шөкерләр булса я. Әшһәду әллә иләһә илләллаһ вахдаһу ла шәрикә лаһ ва әшһәду әннә мөхәммәдән абдуһу ва расулуһ. Күңелемнән вахык бирәмен ки, Аллаһ Тәгаләдән башка гамәл, гыйбадәт кылырга ярак зат юк. Аллаһ Раббыбыз Азза ва Джалла үзе генә. Мөхәммәд галәйһиссәләм Аллаһ Тәгаләнең кулы, Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Ул бөтен дөньяга, һәр бер атрафка Кур'ан белән килде. Ягъни Кур'анның бөтен хөкемләре ирештереп бетерде. Тәмам кылды. Димәк, Кур'ан белән гамәл кылу, Кур'ан белән гамәл кылмау кешенең үз ихтиярында. Шуның хакта Раббыбыз нәрсә ди Кур'анда? Теләгән кеше Аллаһ Тәгалә ышансын да Кур'ан белән гамәл кылсын, моны эшли икән эшләсен, аңа җәннәт ачык ди. Әгәр дә моны эшләми икән, ягъни Аллаһ Тәгалә ышанмасын, Кур'ан белән гамәл кылмасын, намаз укымасын, динсез, юлсыз кыйбласы яши икән, эшләсен, аңа да юл ачык кая, җәһәннәм була сакласын. Ягъни Аллаһ Раббыбыз Газза ва Джал бер кемне дә кешеләр җәннәткә дә һәм җәһәннәмгә дә сөрәп үтми. Ягъни ва хадайнахи ва наждайни Коръан әйткәнчә ике юлында ачык итеп күрсәттек без ди адам балаларына. Ягъни бар хидият Аллаһ юлы, рәхими, бар залалат шайтан юлы, рәхими. Кайсын сайлыйсың? Сайлауына ирешәсең. Бер кемдә хауфлы сукмакка басып, гунах кәсеп итеп, гунахлы тормышына яшәп, уңышка ирешкәне юк. Шулай ук кеше изгелек кылып, Алла кушканча яшәп, бу тормыштан уңышка ирешеп, мәңгел җәннәткә керә. Аллаһ Раббыбыз хәр бер чыгыш ясап итсен. Хәр бер бидәгать ул адашу диде. Сабуллашу хаҗында пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Әхәр бер адашу, ул яхеннем Алла сақласын. Иң бүйек сөзі ол Раббыбыздың сөзі. Әдрес мәнхәс методология, Құрэн сүннәт жолы, ол пиғабарымыз салуғасын жолы. Кімлер мен шушы юлдан бара, олар бәхетлі. Кімлер бұл юлдан тайпылған, олар бәхетсіз. Құмір қас елін. Қиметті бұлар қасіретті болашақлар. Алла Раббыбыз қар баша бізді шуларды сақласын. Кімді Алла Раббыбыз хидиятгә Коръән юлына як, Коръән яклыгына күндерсә, аларны инде алаштырышы булмас. Кемне Аллаһ Тәгалә шушы Коръән юлыннан хидияттан сукы кылса, алаштырса, инде аларны туры юлга күндерүче булмас. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать мөслимә, шуны аңлашыла, туры юлда булу, ихтина сиратул мустакыйм юлында булу, бу зур бәхет. Менә шушы ихтина сиратул мустакыйм юлыннан тайпылган, дөньяны нар сайлаган, хайван кебек яшәгән дурда яклы, кыскасы ашау ишүдән, күңел ашудан белмичә, хайваны тормышка яшәгән, шушы дөньяны, үзенең дөньяны, шушы үзе илаһ итеп тотып, шушы акчага, малга табынган, акчага чокынган, шушы фани дөнья белән яшәгән, ахирәтне оттан кешеләр кыямәт көнне хәсрәттә була.
Bu dünyada anlamasalar bu sözün haklılığını dürüstlüğün imanım kamil. Vallahi, billahi, tallahi. Ölgen vakitte bileşekler. Çünkü ölüm periştesi her birimizde gidecek. Nişik yaşadın, tak prajil. Tak uyuyor. Senin canını alman vakitte senin yanına ya rahmet periştesi gide, ya azap periştesi gide. Bu senden ihtiyar. Kalsın yolu sayılsın. Yavuz kişi olsa, yavuz surette azap periştesi gide canını alırga. Eğer de pravik ilk şok yaşadın iken, izgi hamet kıldın iken, sana Allah'a Teala jibermi Yavuz vazaf fariştesin. Sana Allah Rabbi Azze ve Celle jibere özünün rahmet fariştelerin. Her başımızda da Allah Subhanahu wa Teala rahmet fariştelerin karşılığına nasip etsin. Özümüzün sonu mizgirimizde, ömürümüzün saatinde. Ömürümüzdeki bulunan nefsinin, şeytanının zararından Allah Rabbimizin özüne sağlarız. Esselamu Aleyküm, Rahmetullah ve Berekatuhu. Muhterem Cemaat-ı Seyyid. Mine gün altından günü de Ramazan aşamına ötük bitti Ramazan. Şimdi Şevval, şimdi uzun bara akır yine. Müslüman kişi elbette bunu anlayı bile, işte bu turmuşta o konağa baratik. Nasıl için ki gelin bile, nasıl için yaşayken anlayı, hazırlığına. Şimdi kızgınışa karşı halbuki ne kızgınış? Dinsiz, yolsuz, kıbılasız yaşayken kişi hayvanı turmuş bile. Ulan anlamayın. Yani bunun künütü zat mı? Şu an kure iyi, künütü. Künütü, gamel, ibadet kılıp, Allah-u Teala'ya kul bulup, şimdi bağlasında, hakiki Müslüman bulup yaşayan Allah-u Teala'dan korkmuştan da, başlığa yok, Allah-u Teala'dan korkmamışı, dinsiz kıblası yaşayan kişilerin de uzak. Ama lakin, bir gün gidecek, o kıyamet bulacak, yavrunun kıyamet. O günde her birimizde, Rabbimiz karşısında gidip atacakız. Nerse hazırlandık, nerse uygulamayız. Şunu bile bizimle hüküm edecekler. Bana bugün güvenize inşallah o izgilik hakkında, yani Allah karşısında izgiliknin olusu da kişisi de yok. Bir izgilik ne de biz şikke kavratı iştirdik. Niçin? Çünkü biri biz de bilmiyor. Biri biz de bilmiyor Allah karşında nindi izgilikimiz, nindi yakışı amelimizini Allah kabul edip şuşu amellerimiz aşağı Allah'ta bizden bütün kılgan amel ribetlerimizini kabul edip bütün cinsizlerini kabul edip şunun bile cennetke kirgen için. Kişi ömrü boyu amel ribetet kılır. Namaz okur, ruza tutar, zekat töler, hacga barır. Allah yoluna kreşir. Ama lakin Allah saklasın ve yedir billah. Estağfurullah. Eğer de niye kardeşler? Eğer de Allah Rabbimiz Azze ve Celle razı olmasa senden, bu amellerinden, şimdi Allah razı olmasa kim eyteyle indi? Allah derece. Sen niçe benim amellerimden razı olmadın? Niçe sen benim amellerimi kabul etmedin diye. Kim bula advokat? Kim bula sülye? Kim karşı çıkacak Allah derece? Çünkü biz melik, sar, Allah karşına kayttık. Merkemle termin. Ne şuan kure kılgan yakışılık, izgili kamerlerimizi ol, fakat olu bulup, kişi bulup bizim kültürümüze kurmuyor. Biz bu ülkende materyal nimirde yaşayız. Malga, akşağa, tabından akşağa, şükürden zamanında yaşayız. Dinin de, dinin de imanın da satkan zamanda, fitneli zamanda yaşayız. İzgili düşünceler yuvalıp barganda. Yani bir kimde bilmi yakışılığı, min yakışılığı bilen, hemen ibadeti bilen, izgirliği bilen, Allah karşında kabul bulasın. Neş tabiyyedinler zamanında bulgan bir vakiga, bir bulgan vakiga bilen çilip, şu vakasını devam eş olalım. Ebu Mansur diyen tabiyyedinlerden bulgan, bravi nikşi bulgan. Bir günde her bir camiyesine ölüm sefeti, Gilgen köpek o da ölüm düşeğinde yatar. Jılıy. Balalar jılar. Ya etidi. Niçin jılıysın dey? İhtibar ediniz. Niçin jılıysın dey? Allah bilen şıraşıdan korkup jılıyım dey. Hatta bu kişi tabiğin bulan. Allah yolunda kreşken, mal tut birgen, haç kılgan, Allah yoluna soğuşkan, namaz okuan, Kur'an okuan. Balaları kaşeplenip, ya etidi. Sen de şuna cilasam diye bizge ne kadar, ne için sen cilasın? Allah bilen şıraşıda mı diye iyi diye, Allah bilen şıraşıda korkup gülüm diye.
Acaba bak, biri bizde isen kişiye bu sözde kala. Kabirge sandığımıza kaytkan yok. Kabirge sandığa kaytkaş, barzakka. Barda iske kişi. Bir kimde anda bulganı yok. Nuk ulgeç biz anda barışaklıyız. Dönüşedeki op barışaklar. Mine bu kişi korkup Allah'a denen yılıyken. Yani kub mü yakışılık, izgilik kılgan. Dinsiz, yolsuz, kıbılasız yaşayamayan dinsiz kişi. Şuşu kişi vafat bula. Hem vafat bulundan sonra babasının bir babasının düşüne kire. Hati şimdi nişik seni karşı aldı Rabbim de azze ve cel. Allah senin iş karşı aldı de soruy atasına. Atası eyte oğlum de mi Allah ile şıraştım. Allah deyle mi ya de azze ve cel soru bizi de. Ya bu mensur de kolum de. Min sana dastatçını bu turmuşta yaşarlık ömür bilmedin mi deyin. Yaşar için ömür bilmedin mi ne? Allah Rabbimiz Azze ve Celle her birimizde de en kıymetli bulan Adem oğullarına o ömür. Ne ömür ne bilgen? O ömür saati akkan su gibi, kum saati gibi tanıp ağıp durar. Ne biz bu şu ömür saati neşe kullanabız bugün? Her kişi özüne sorab etsin. Nindi yolda, nindi maksat bile, nese işin? Kişilere maktanu, baka, zuhu, kişilerden rahmet işli üçün mi? Müne şuşu sana ömür bilgen idim deyip, dastas için diyendi. Yeterli ömür bilgen idim deyip. Nese alıp geldim min deyip, huzuruma deyip, karakları. Nese ben geldim deyip. Ebu Mansur var. Şuşu içini bu tabi hizmete. Ya Rabbim deyip, sülep biter üzerinin kalan amellerin Allah karşında. Min deyip, 30 mertebe deyip. Karakları, 30 mertebe. Üçtü gün, hoş kıldım deyip. Bizdeki bir samolyotta tügel, yok, avtobusta tügel, poyezda tügel, 30 mertebe, yaşlı kandisayla tügel, 30 mertebe şeyim de, hoş kaldım de. Rabbimiz bana ab aşık, udvirdi tünekte, bu senin amellerin birisinde kabul etmedim de. Allah ekber, 30 mertebe kişi hoş kaldım. Şeyim. Böyle bizim burunlu tata babaları, Jeye hoş kılganlar. Arbat anıp ihtibar etseniz, kırlardaki kabirlik eri kürseniz. Böyle hoş kılıp atıp gidiyordu, onlar vafat bulup kalanlar. Apatörü akış kılmadan. Ayağımda şunda vafat bulan şeyde gönder. Böyle 30 metre kişi hoş kılgan Jeye. Onun Jeye hoş kılığı bizim bugün günde Kuzlukta Karaganda kabulluğu bitindi. Kubrekke ümitle. Transport kavuturu barganda Karaganda Avrupa bir kaç seferi. Kimler kaç kılan böyle? Kaç seferinde materyalini ne sorarlar? Hem fiziki de kişi var sorarlarında. Şöyle. Kabul etmedim diye. 30 sakır kişi kaç kılan. Ya Rabbim diye. Min 40 yıl diye. Vizantiye kafirlerine karşı kreştim diye. 40 yıl boyu. Nüstanlı. Kreşken. Vizantiye kafirlerine karşı. Allah Rabbim diye. Azze ve Celle. Kabul etmedim diye. Anısında diye. Buna biz mümkün de üzerimize soru verik. Biz Allah yolunda niçin kreşeriz? Üzerimiz için mi? Ahiyetimiz için mi? Nindi biz mümkün de kreş meydanında, nindi maksat ötüyoruz? İslam dinlerine ne sebep ölçütemiz? Aşağı biçüden başka, fitneden başka, birbirimizin gayibimizin tekşürüden başka, fitne salıdan başka. Bunu biz budurabiliriz. Mine bu kişi 40 yıl boyu kreşken Allah yolunda kabul etmedim deyip. Hem indi ettim deyip. Ebu Mansur tabiğin onun eti. İşte min deyip. 60 yıl deyip. Tümlerin, gündüzlerin Kur'an okudum deyip. Namaz okudum deyip. 60 yıl kuzana getiririz. 60 yıl boyu Kur'an okuyan. Namaz okuyan Rabbimiz Azze ve Celle Tağın udvirdiğini etti deyip, kabul etmedim deyip, bunlar birisin dedi. Subhanallah. Kabul etmedim, Kur'an okuyan, namaz okuyan, 60 yıl. Bizdeki bir türlü değil. Şu ayette mal taptın diye Allah'ın rahmeti bilen, Allah'ın hazinelerine deyip, 40 min deyip, haller hizmet bilen, kukrak kişi bilen, 40 min deyip, dinar deyip. Dikham tübün, kümüş. Dinar akşa birem deyip, Arap dedi. Dinar akşa deyip, taptım deyip. Halal hizmet bilen deyip. Halal yol bile tapkan.
ريبا بلان توغل اي كريت بلان توغل اخلاج ولا تبقى شنو تبقى ما هو غادي تي ستة رمضان وكراك شكل كاع كل خماتك كاع تخاسر ربا بس غايت مين شولارنا بارسنا دي وزين شنو توغل دي الله خيرون ده مختاج لارغا مختاج كشار يعني صدقة بيردم دي الله صدقة بيردم طراطة بيردم برشتا قلرمادم دي ربا بس غزة وجل نسالي يقتي قابو يقمدن دي مصنع دي سبحان الله الله أكبر هذا النتيجة أصيبس وتس تابقر كشيخ خوش قلغان جيال قرق يل يعني الله يلنا كرشكين كفر لك عشر هم شوشر 60 يل بوي قرآن وقان نماز وقان بكش غمر بيدن دي 60 يل هم من دي أكشا زرابوت اتن دي شو دينار شوشا دينارلار بارسنا صارف اتكن قابل اتمدن دي Инде мен айттым, я Раббым, сен менің хужам, мәулем, Раббым, ғалемлерінің хужасы. Айе, сен хужам, мен сенің қолың. Нешек тілейсің, айе, сен мені хүкім етті. Яғни, мен біттім де. Бір сәс қабыл етмеген бейді. Қысқасы банкрот, бізді тілеккені. Мен біттім, нешек тілейсің, мені хүкім етмеген деген. Икі арабыды. Шол Раббымыз ғазза мәжал, Аллах тәлі рахим шафат иесі бейді. Қатырдесің әбу Мансурды. Түннәсінде, мәшеттен қайтқанда дай, абындың дай, анда бір кімі ең еді, сен яңында бір кімі ең еді, түнне қараңыда, абындың бір бұл жүнітке ташқа дай. Хәм құшы ташыны Аллах ризалығы үшін, менің ризалығым үшін, кіші көрсен үшін түгі, мақтасын үшін түгі, Аллах ризалығы үшін бір дендей рия қатыштырмейша, показу қатыштырмейша, хайуандардың аяғына, кішілердің аяғына бәрілмесін деп сен шоны алып ташланың менің ризалығым үшін дей субхан алла мен сенің шошы ғамәліңді қабыл еттім дей раббымыз ғазза уәжәл шошы ғамәлдеріңді шошы ғамәлің аша дей бүтін қылған шошы 30 тапқыр хажыңны жеу һәм 40 жыл күрешуіңні 60 жыл құран оқуы намаз оқуыңны шошы таратқан динарларыңды барысында қабыл еттім шошы бір ғамәл аша жәнәрат қарағыздар Мен бір ғамал аша. Жанна кетер, мен мен не сәтін сөйледім. Мен бір ғамал біздің көзімізге қарағанда бөлкінде қарап тұрышқа. Ну подумаешь. Юл шетінде таш алмай бата. Иленде грузовой машина өзіп кеткен. Мен бізді тұрмышта көп көрне бердім ол. Машина шығып қалған дегенде бұл рик шығып қалған. Я болмаса ағаш кесегі. Шоны айдан болса бүтін кіші. Әйе, айдан болса. Тоқтамаларға уақыт жоқ. Шеке Шеки дүния қуа. Тоқтарға уақыт жоқ. Изгілік кішілерге уақыты жоқ. Юғы ісі қысқырып жатан изгілік. Мә ал мені, алташла жол шетінден. Мә шошы әбу Мансур деген табиғи ал да алташла жәннетке кер шошы аша. Жоқ бейді. Хамыры дүния артынан шаба. Дүния қуа. Ә изгілік керек бейді. Изгіліктің юллары дей көп бейді. Олысы кішісі жоқ ізгіліктің. Аллах қаршында бар да ізгілік бейді. Неге тоқтамаймыз, неге алып ташламаймыз? Ізгіліктің жолдары бек көп. Қардашыңа қарап жылмаю ол садақа. Қатыныңа ризік қаптыру ол садақа ізгілік. Ауыр шақта қардашыңның сүлбе жуату, материалын жаптамысынан, физик жаптамыз, ана жерден күзету. Бұл ізгілік. Су беру садақа ізгілік. Неге шоны біз бүгін күнде қолдамаймыз? Әйе, біздің башлап кетті бүгін. Әйе, біз ізгілік түшіншесін біз ұмыттық. Садақа жәйесі тұрғанда айтасы да жоқ. Бізге айтырсың, біздің қапшық, ақиет қапшығы толған шығырда ізгілік біледі. Ізгілік керек бізге. Мен мен мына нәрсе айтасың кейде. Бұл кіші ізгілік шушы шетке алып тартқан таш арқасында Алла ғафу еткен Аллах Раббы дейін айтып, кір жәннетке сенің бүтін ғамелеріңді қабыл еттім дейді. Сіз мені дұрыс аңлағыз бұрып, Хазіретінің хабағасын ешіттім мен? Намаз керек, мен роза керек, мен хаш керек, мен Аллахына күресу керек, мен деген сөз түгіл бұл, шоңа үндеу түгіл бұл. Мен сізге бір қашанда уағат сөйлегенде шайтанға бір уақытта ешік ашық қалдырмадым. Хәм қалдырашылағым да жоқ. Екі дайыны стандартынан сөйлемейміз. Сөйлеушілер бар. Yaraklaşır dünya. İki orunda kavuturlar tevşiler. Dvaydın standartta yaraklı bu. Elde bir kimde iki orunda kavuturan yok. Bir gün ne orunda kavuturlar tarış. Ya Allah kolu bu.
Як ще колгаласам? Уйгур за тобой. Нашу қиямат қорқай, шо кіші қолы болсам, кіші қолы болып қуарасын қабірінден. Шулар ұлай құқым етілесін. Алла қолы болып барсам, Алла қолы болып құқым етілесін. Демек, шуны аңлашыланды, мұқтарым жауап тілсені. Тоқшыларын жиябыз, ғамел құлмені дегесі түгі. Ғамелні қыдырға керек. Мұна, Абу Сағид, Ғумайда, радиаллаху анху, сахабе, Анасы вафат була. Пиғамбар салсан яна киде. Я Расулла дей, әбием вафат дей. Хайыр берген бола ма дей? Бола дей, мүмкіншілік. Бола деген. Нинди хайыр яқшырақ бола, нинди изгілік? Анам үшін, ниндисі хайырды бола деген? Су біле деген. Дальше енді пиғамбар аңлап тұрмаған. Сахабалар енді олар біргенімізде ғилімдік шырай болған. Продвинутый, алдан күрішенді болған басыратлы қайта да бұл нешілей. Анасы есімінден, бұл Сағид ибн Хубада радиялхан, анасы есімінден құй қазыда, Субхан Алла. Бұл садақа жәрия. Шушы құйдан су алған, құйдан су алған кішіге, анасына садақа бұл бара, садақа жәрия, Субхан Алла. Бар бит мүмкіншіп да, бар бүлкін да. Бұл әбіз, садақа бұл бара өзінің әңкесіне, Нәнеше олар бұрған алмаған аралар, изгілік күшіншесі. Бұл күнде біз атлап жүрейміз, изгілік үстінде атлап ұзалбыз, иқтибар дайып неміз. Әбір күнде біз білмей, ненге ғамел білен кіресін жемеға. Бір күнде білмей. Шуан күрәмей несе үшін де бағыждай дейді мұна. Қылған, көзген, көрінген, жер үстіне ятқан кішкенегіне тарышта, ят ағаш кесеге болсын. Кішеге суарып, су ішерту, хайванға болсын, әткен болсын, кішеге болсын. Ол да изгілік бейді. Неге біз шығы бүгін күнде ұмытағыз? Ол да изгілік бейді. Біз білем, біз Фахиша қатын, Бани Исраил қауымында болған бұл. Бұл хадис бар, бұл дұрыс хадис. Көрсе, құйанда тілін асындырып, істі күнде, зұны күнде іт басып тұра. Ама ішерге кіші жоқ. Көмі кіші аңы яғы, шушы құйанда ұзғандыр енді. Бір Алла халі. Шушы Фахиша қатын келеді, қарап тұра бұна. Бұл іттің халін аңды. Нинди этнинди положенияда? Итке су ішерсе көп. Әмәлекен ілі мұхадис ғалимдар ұматамыны. Никарды итке су ішерсе жәннетке кіре. Әбі шын көлінен бөлі Фахиша қатын түшіп құйықтымыда. Өзінің аяқ киімді алып итке су ішере. Шушы ғамәлін арқасын Аллахты бүтін нақларын жарғы қи. Аллаху Акбар. Мұхтарам жәмәті мүслімін, мұны дұрыс аңлайық. Бұл Аллах ризалығы үшін, таңыш айтам. Бұл шын көңілігінде Аллах қаршында аяғыны. Өлдің ұнақлар үшін өкіліп, шошы әтінің халіне кіріп Аллах берген. Бүтін суға су үші үші, әтке су үші үші, қатын кәдеге сүртігі, мұна шын көңілді, мұқтарап жауап көрсен. Енді бұл ағасын сифатымын тұрмамай кәсін біле, біз біле біз, пиғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, исен шағында он сахабасын шатландыра, аннан да көбірек рөлетлер келе, жәннәт білем. Мәшет, пиғамбарымыздың мәшетін жерістіруші бір құл қатын болған. Кімдер оқыған, аны біле историяны. Құл қатын. Бір күнде шоу кетіп тұрса, бұл қатын мәшетін жерістіруші. Пиғамбарымыз мәшетін. Йоқ, көрілме. Қай атын бұл сұраған. Сахабаларды. Ол түнде өлді бет деген. Вафат болды деген. Бұл қатын. Міне бұл қатын вафат болды деген. Пиғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Құшаттыңыз мен ғай деген, қай ауан жерді деген деген. Әлі оларға ризасылық білдіре. Неге сіз мен ғай етмедіңіз дей? Қате қарағыз, ну подумай үш. Мұна, мәшетті жерістіруші ғана болмышта ген. Мұна бұны күнде көп мекші орам сібіре. Біздің парашқа да бір әсер дүгін, неші ұзатырды? Ну подумай үш. Ол ғанда, мәшетті салдырмай, башқа нәсер шығамай, ну орам сібіре. Біз білмейміз бей. Таңшына қайтамыз, біз білмейміз. Ненді яқшылық изгілігімізді Аллах Тағала қабыл ете. Бір кімде білмей. Міне бұл қай ауылданды зираты дейді, қабірі дейді. Әгі де деп, Ғұмар радиялах, я болмаса Әбу Бәкір Сиддиқ, я Ғұсман радиялах, бір сахаба вафат болса, әйтір егіз мен, ұятыр егіз дейді. Біз ұятып тұрмадық енді, жоқыдамды, я Расулла дейді, құшатыңыз дейді. Ама барып өзі пиғамбар салсам, жыназа оқи, құжалына кетіріңіз, пиғамбар салаллаху сәлем, шушы қатынға, жер тұрыш қатынға мәшінде, өзі жаназа оқи, қан бұл қатын жәннәпке кірешек деп, өзі бағыда қалап, деп ұмашыласа. Субхан Алла. Шуға көре, бір күмінен білмей мұқтарам жәмәті мүслімін,
Нинди ғамәлімізден Аллах разы болады. Бір ғамәліні де құрген яқшылы ізгіліктімізді де хитте қалдырмайық. Біз бүгін тағымыз қабатлап етеміз. Материализм, материалға берілген шушы екі күнді тұрмышта яшейміз. Көзімізге ақша доллар, кседе ақша доллар, қалып кәртіген доллар шушы заманда. Подумай ішті. Бұл кішкене ғана ізгілік жыл шетінде ята, яғни су алып беріп пішірген бізге. Бұл доллар мияға қарағанда қибатырақ деп ойлаған дүние жоқ. Алла қашында сенің нені ғамәліңнен Алла разы болсын бір күнде білмей. Алла субхана тағала ғазза ва жал Мұхаммед саллаллаһу алейһи ва саллям үмметіне шушы сөйлеген вағаздарымыздан өзімізге ғибрат алып, өзімізге көрінген ізгілік түсіншелерін, яғни нені ғана ғамәл болсын, Алла қашында кішкене болып бәлкі көрінген ол біздің көзімізге кішкене. Ә Алла қашында ол бүйік зор болып Алла өлтірешек қиямет күнде. Аллах тәғала Құранда көресіз дей, ол күнде дей, дүниеде уақытта ішілген жақсылығыңызды, ізгілігін, әжелдерін дей, көп үш көресіз дей. Мына шушы Аллах субхана тәғала, шушы фазаваджал, шушы Құран етін еткенше, шушы қылған кішкене ғана ізгілігіміз болса да, ол фақат Аллах ризалығы үшін болып, рия қатыстырмайша, Аллах разы болады деп шушы ғамәлдерімізді, ізгіліктерімізді шетке ықтибарсыз қалдырмасақ еді. Ақ қолы қаули хаза ва астағфируллахи ли ва лакум.